Қостанай облысында цифрландыру жобалары кезең-кезеңімен іске асырылуда. Әсіресе білім ошақтарын интернет желісіне қосу өзекті мәселе. Қостанайда тымыды елдерінен келген сарапшылар сандық жүйе бойынша атқарылып жатқан жұмыстармен танысып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Ауылдық елді мекендерді жоғары жылдамдықты интернетпен одан әрі қамтамасыз ету үшін бүгінде елімізде ірі жобалар іске асырылуда. Нәтижесінде кен жолақты ғаламторға халық саны 250 және одан да көп адам болатын барлық ауылдық елді мекендер қол жеткізуі тиіс. Қостанай облысында қазіргі күні 517 ауылдық елді мекен бар. 482-сі мобильді интернетпен қамтылған. 35 ауылда бұл жұмыстар ақсап тұр. ТМД елдерінің сарапшылары өз тәжірибелерімен бөлісті. Біз Қостанай облысымен бұл салада 3 жылға жуық тәжірибе алмасып келеміз. Әріптестік аясында тренингтер өткізіп тұрамыз. Телекоммуникациялық инфрақұрылымды дамыту, мектептерді интернетпен қамту заман талабы. Біз оқушылар, студенттер мен мұғалімдерге арнап жеке жаттығуларды ұйымдастырамыз. Цифрлы Қазақстан бағдарламасына сай ақпараттық технологиялар қазір ауыл шаруашылығы, денсаулық, білім, көлік, тұрғын үй, бизнес саласына жаппай енгізілуде. Қызмет түрлері ыңғайлы әрі тиімді болуы керек. Университетте оқып жатқан болашақ сандық сала мамандары үшін де сондықтан білімді жетілдіріп отыру артық етпейді. Президент ағымдағы жылы 1 қыркүйекте жолдауын ескере отырып, ауылдық мектептерде интернет жылдамдығын арттыру, компьютерлік техниканы кезең-кезеңмен жаңарту, сондай-ақ мектептерде интерактивті панельдермен жабдықтау жоспарлануда. Білім беру саласында ақпараттық жүйелерді енгізудің арқасында барлық мектептердің қызметін 90%-ға жуығы автоматтандырылған. 16 жылдан бастап облыста оқушылардың инженерлік ойлануын қалыптастыру, оларды техникалық шығармашылыққа тарту бойынша мақсатты түрде жұмыс жүргізуде. Соңғы бірнеше жылда біздің оқушылар IT технологиялар мен 3D модельдеу саласында республика және халықаралық деңгейде үлкен жетістіктерге жетіп келе жатыр. Ғаламдық жаһандану үдерісі үдеген сайын қоғамға қажетті ақпараттың қолжетімді болуының маңызы да артып келеді. Қазіргі таңда цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша жұмыс қарқын ала түсуде. Айдана Аманатқызы, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.